Махамбет ауданының орталық қалаңында адал жол тақырымында сыбайлашым қорлыққа қарсы марафон ұйымдастырылды. Марафонның басты мақсаты сыбайлашым қорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруда, қоғаммен қарым-қатынас орнатуда жаңа тәсілдерін қолдану. Адал жол марафоны аясында ауданның орталық қалаңынан бастау алған автошеруге 20-ға жуық автокөлік қатысып, аудан көшелерімен жүріп өтті. Шара соңы аудан жастарының жемқорлыққа қарсы арнайы дайындалған флешмоб биімен жалғасты. Бүгін Махамбет ауданында сыбайлас жемқорлықты қоғамда алдын алу және мәдениетін қалыптастыру бағытында ауданымызда үлкен адал жол акциясы өткізілді. Шара барысында көптеген мекемелер қамтылды, брошюралар таратылды. Шарамыз алдағы уақытта өз жалғасын табады.